Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшық тоқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысына Франция мемлекетінен бір топ делегация келді. Облыс әкімдігінде аймақ басшысы Ерлан Қошанов Француз Республикасының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісімен кездесіп, бірқатар мәселелер талқылады. Қарағанды полициясы 40 жас маманмен толықты. Жылдағы дәстүр бойынша күштік құрылым қатарына қабылданғандар салтанатты түрде ант қабылдады. Қазақ күресінен Сарыарқа барысы облыстық турнирі басталды. Арқа жерінің әр түкпірінен келген 160 палуан екі күн бойы белдесіп, Астана төрінде елбасы жүлдесі үшін таласқа түсетін үміткерлер іріктеледі. Ауа райы температурасының жоғарылауына байланысты жылу беру маусымы 4 елді мекенде аяқталды. Атап айтқанда орталық жылу жүйесі Ақтоғай, Балқаш, Приозерск, Қаражалда өшірілді. Биылғы жылу маусымының қорытындысы жайлы дүйсенбілік аппарат жиынында айтылды. Аппарат жиында Ақтоғай, Приозерск аудандары мен Балқаш, Қаражал қалаларында жылу маусымы тоқтатылғаны ресми түрде баяндалды. Бұл жайында облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкаруп айтып берді. Сәуірдің 20-сына дейін барлық елді мекендерде жылу беру кезеңі аяқталмақ. Қазір күн жылы бастағандықтан жылу беруді тоқтатып жатырмыз. 20-сы күні солтүстік аймақ пен Қарағанды Теміртауда жылу беруді толық аяқтаймыз. Қазір көптеген үйлер жылу есептегіш құрылғылармен қамтылған және жылыту маусымының артық әр күнін төлеу керек болады. Сондықтан азаматтардың наразылығын тудырмас үшін маусымды созбай уақытында аяқтау керек. Жиын барысында жылу желісін жөндеу мәселелері де қарастырылды. Айта кетсек, 5351 шақырым аралығында тиісті жұмыстар атқарылуы тиіс. Бұл жоспарлы істі орындауға 24 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлінді. Компанияның жалпы модернизациялық шараларына 56 миллиард теңге қаржы бөлінеді. Ал жөндеу жұмыстар сәуір айының соңында басталмақ. Сонымен қатар Анатолий Шкарупа жиында өңірді абаттандыру бойынша да баяндап берді. Биыл 350 аула, 8 саябақ, 81 гүлбақтары салынады. Бұл жұмыстарға 5 миллиард теңге бөлінеді. Тиісті шаруаның бәрін мердігерлер орындағанмен билік өкілдері жұмыстың сапалы атқарылуын бақылап отырмақ. Біз бұл жұмыстарды сапалы орындалуына ықпал жасауымыз тиіс. Көбіне мердігерлер өз істеріне немқұрайлы қарайтындықтан тұрғындардан түрлі шағымдар түсіп жатады. Аудан қалакімдеріне осы істің дұрыс орындалуы үшін қатаң бақыласаңыздар екен деймін. Аймағымызда 2 айлық санитарлық тазалық жұмысы басталды. Сонымен қатар қала аудандарда белгіленбеген орындарға қоқыс төгу де белең алған. Әсіресе бұл келеңсіздіктер жекеменшік секторларда жиі кездеседі. Әкім орынбасары полиция қызметкерлеріне абаттандыру шараларында тиісті ереженің сақталуын жіті қадағалауға шақырып, айыпкерлерге тіпті айыппұл салу қажеттігін ескертті. Ал облыс әкімі Ерлан Қошанов арнайы құрылған жұмыс тобының нәтижесінде орынсыз жерге төгілген қоқыстардың көптігіне тоқталып, оның бәрі өзінің бақылауында болатынын айтып өтті. Қарағанды қаласында бір апта бойы заңсыз қоқыс үйінділерін анықтаумен айналысқан арнайы топ жұмыс істеді. Ол жұмыстардың нәтижесі мынау альбомға енгізілді. Мұнда тек шағын бөлігі ғана белгіленген. Бір аптадан соң сол нүктелерді аралап шығам да барлығын қадағалап қайтамын. Енді бұл альбомды аудан қалаларда да енгізу қажет. Қазірде аймақ басшысының тапсырмасымен жасалған заңсыз қоқыс үйінділерінің тізімі жазылған альбомдар облысымыздың басқа да қалалары мен аудандарында әзірленіп жатыр. Ол қоқыстар облыстық 2 айлық тазалық жұмыстары аяқталғанша 21 маусымға дейін жойылуы тиіс. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысына Франция мемлекетінен бір топ делегация келді. Облыс әкімдігінде аймақ басшысы Ерлан Қошанов Француз Республикасының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Филипп Мартинемен кездесіп, туризмге қатысты мәселелер талқылады. Атап айтқанда, Қарағандының туризм бағытын бірігіп дамытудың мүмкіндіктері қарастырылды. Бұдан бөлек, екі ел арасында білім беру және өнеркәсіпті дамыту салаларындағы байланысты жолға қою да көзделіп отыр. Қарағанды жеріне алғаш аяқ басып отырған Франция елінің елшілері облыс әкімі Ерлан Қошановтың қабылдауында болды. Қос тарап кездесу барысында Қазақстан мен Франция мемлекеттерінің өзара байланысын тілге тиек етіп, болашақта да ынтымақтастықты арттырудың жоспарларымен бөлісті. Өз кезегінде облыс әкімі Ерлан Жақанұлы Сарыарқа жерінде шетелдік туристерді қызықтыратын мәдени-тарихи ескерткіштердің жеткілікті екендігін және кеншілер шаһары түрлі өнеркәсіп түрлерінің ошағы екендігін атап өтті.
Мы всегда гордимся тем, что наш регион. Біз әрдайым ұлт көшбасшысы алғаш еңбек жолын біздің қаламыздан бастаған мақтанышпен айтамыз. Өздеріңіз білетінде Қарағанды өңірі өнеркәсіптің ордасы болып саналады. Экономикамыздың негізі қара және түсті металлургия болып табылады. Тау-кен өндірісі, машина жасау, мұның бәрін осы облысымыздан кездестіресіз. Сол себепті де біздің аймағымыз еліміз бойынша жетекші орында алады. Аймақ басшысы Франция еліміздің басты сауда серіктестіктерінің бір екендігін атап өтті. Алайда Қарағанды облысы бұл бағытта кенже қалып жатқан көрінеді. Сол себепті де бос қалған орынды толтыру мақсатында барлық мүмкіндіктерді қарастырып, қарқынды жұмыстар атқарылу керектігіне де тоқталды. И ваша страна является одним из главных торговых партнеров и инвесторов. Сіздердің елдеріңіз Қазақстан үшін басты сауда серіктесі болып табылады. Алайда өзге облыстармен салыстырғанда Қарағанды бұл жағынан ақсап тұр. Франциямен сыртқы саудада 0,2%-дық үлесті ғана қамтып отырмыз. Былтырғы жылдан бастап бұл көрсеткіштің төмендеуін байқап келеміз. Сондықтан алдағы уақытта Қарағанды облысы мен Франция елінің арасындағы қарым-қатынасты нығайту мақсатында іскерлік байланысты жолға қою керек. Кездесу барысында франциялықтардың көмегімен Қарағандыда туризмді дамытуға, білім беру мен өнеркәсіп құрылымдарына тәжірибе алмасуға қатысты бір қатар мәселелер талқыланды. Қазақстандағы Франция елшісі Филипп Мартинэнің айтуынша, олардың туризмі индустриалды аймақ болып табылады. Филипп Мартинэ екі ел үшін білім саласын дамыту аса маңызды екендігіне де тоқтала кетті. Себебі франциялықтар үшін елімізде тіл білетін мамандардың бары жақсы көрсеткіш дейді. Сондай-ақ екі ай бойы қаралып жатқан білім саласындағы гранттар жақын арада қазақстандық студенттердің пайдасына асатынын да ескеріп кетті. Біз Сағадиев Бірзамен жаңа білім гранттар жайында сөйлесіп, Абай Верн жобасы студенттер үшін Франция еліне баратын, ал біздің студенттерге Қазақстанға келіп білім алатын таптырмас мүмкіндік екенін талқыладық. Осы келісім шартқа қол қойылуын екі ай бойы күтіп келемін. Қазақстандық студенттерге 100 грант бөлінеді. Биылғы жылдан бастап жұмыс жасайды. Жобаны екі ел бірлесе қаржыландыратын болады. Бұдан бөлек француз елшілері Қарағанды аймағында туризм саласын дамытуды қолғалу керектігін айтты. Өйткені біздің елімізде Менделеев кестесіндегі барлық элементтер кездесіп, тарихи құнды жерлерімізде жетерлік. Сол себепті де туристерге көрсетер дүние мол дейді Филипп Мартинэ. Сіздердің жерлеріңізде Менделеев кестесінде барлық элемент кездесе декен, мұны үлкен пайдаға асыруға болады. Ал біз өз кезегінде сіздерге туризмді дамытуға көмектесеміз. Біздің француз компаниялары бұл салада өз тәжірибелерімен бөлісе алар еді. Сондай-ақ туристер тек келіп кетіп қана қоймай, туризмді басқа қырларынан да дамытып танытуға болатын еді. Француз елшілерімен жиын барысында жалпы іскерлік байланысты нығайтуға бағытталған салалар талқыланды. Сонымен қатар еліміздегі тарихи жерлер франциялықтар үшін қызығушылық тудырып, ұсыныстар айтылды. Қос тарап сауда-саттықпен қатар мәдени байланыстарды дамыту керектігін айтты. Кездесу соңында қонақтар өзара әр елдің мәдениеті мен атақты жерлер туралы мәлімет жинақталған кітаптармен алмасып, естелік суретке түсті. Аяжан Ералқызы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өткен жылдың мамыр айында аймақ басшысы Ерлан Қошанов ғылымды өндіріске енгізу мақсатында ғылыми кеңес құрған болатын. Былтыр қазан айында Ерлан Жақанұлының басшылығымен Қарағанды техникалық университетінде кеңестің алғашқы отырысы өтті. Ал ғылыми кеңестің екінші кездесуі осы жолы Бөкетов атындағы білім ордасында ұйымдастырылды. Кеңестің бірінші отырысында Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов ғылым мен өндірістің өзара байланыстыру мақсатында нақты шаралар мен жүйелік тәсілдерді әзірлеуді тапсырған болатын. Кеңес жұмысының барысында Қарағанды қаласының жоғарғы оқу орындарынан 50-ден астам жоба қабылданған. Бұл жобалардың барлығы бағыттар бойынша бөлінеді. Мамандар әрбір бағытты тиісті түрде қаралады дейді. Қазіргі таңда өндірістік кәсіпорындарға сай келетін 30-дан астам жоба іріктелініп алынған екен. На сегодня для проработки возможности практического применения их на предприятиях отобрано 36 проектов. Қазіргі таңда ғылым мен өндірісті байланыстыру мақсатында көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Бүгінде арнайы жұмыс тобы құрылып, жұмыс жасауда. Сондай-ақ кәсіпорындарға сай келетін 36 жоба іріктеліп алынды. Енді олар Қазақмыс, ArcelorMittal, Теміртау сынды алпауыт компанияларға ұсынылатын болады. Кеңес отырысында ғалымдарға өнеркәсіп иелерінен де ұсыныстар түсіп жатты. Жеке кәсіпкерлер өз проблемаларын шешу мақсатында осы ғалымдардың көмегіне жүгінетін көрінеді. Мәселен, қазіргі таңда кәсіпорындарда 20-дан аса мәселе туындаған. Олардың шешімі жаңа технологияны енгізуді талап етеді дейді кәсіпкерлер. Сондай-ақ шаһарымыздағы жоғарғы оқу орындары мен ғылыми зерттеу орталықтары осы проблемалардың 14 мәселесі бойынша өз ұсыныстарын білдірді. Технология
Біздің компания бүгінгі таңда осы ғалымдар мен сондай-ақ оқу орындарының мамандарымен тығыз жұмыс жасауда. Себебі бұл кісілердің ойлап тапқан туындылары бізді қызықтырады. Сондай-ақ өнеркәсіпке пайдалы болып келеді. Алдағы уақытта да осы серіктестігіміз жалғасады деп ойлаймын. Ерлан Жақанұлы, осындай ғылыми кеңес құрып, ғылым мен өнеркәсіпті біріктіріп жатқаныңыз үшін сізге алғыс айтамын. ArcelorMittal Теміртау компаниясы да ғалымдардың 5 жобасына қызығушылық танытқан екен. Олардың ішінде экологиялық жобалар мен белгілі бір өндірістік процестерді автоматтандыруға бағытталған жобалар да бар. По части проектов мы уже работаем. ArcelorMittal Теміртау компаниясы бүгінгі таңда ғалымдардың тарапынан ұсынылған жобалардың 5-еуін таңдап алды. Осы 5 жоба бойынша қазір де біз жұмыс жасаудамыз. Бұл ұсыныстардың барлығы өнеркәсіпке енгізілетін болады. Ибни Арстанұлы Бөкетов атындағы білім ордасында инновациялық технологиялық орталық пен конверция бөлімі, 7 ғылыми зерттеу орталығы, 5 ғылыми орталық, 15 ғылыми зертхана жұмыс істейді. Айта кетер болса, осы аталған университеттің 4 жобасы өндіріске енгізілді. Была направлена информация о 4 проектах. Біздің білім ордасының мамандары ұсынған жобалардың 4-еуі қазіргі кезде өндіріске енгізілуде. 18 ұсыныс болашақта енгізіледі деп күтіп отырмыз. Сондай-ақ біздің ғалымдардың жасаған жобаларына біраз кәсіпорын иелері қызығушылық танытуда. Алдағы уақытта да осы жұмыстар жалғасын табады деп сенемін. Кездесудің соңында Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов кәсіпкерлердің және ғылыми қоғамдастықтың жұмысына оң пікірін білдірді. Сондай-ақ аймақ басшысы кеңес мүшелеріне ынтымақтастықты кеңейту мақсатында нақты тапсырмалар берді. Первую очередь хочу поблагодарить руководство. Бүгінгі ғылыми кеңесті жоғары дәрежеде ұйымдастырған үшін алдымен осы білім ордасының басшылығына алғысым жеткіземін. Ал кеңес жұмысына келетін болсақ, алдағы уақытта да осындай қарқынмен жалғастыра беріңіздер. Бұл кеңестің жұмысы менің жеке бақылауымда болған соң, барлық сұрақтарды айтыңыздар, бірігіп шешеміз. Ғылыми кеңестің аяқталар сәтінде Қарағанды облысының әкімдігі мен ғылым қоры арасында ғылымды дамыту бойынша өзара ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылды. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жүректегі үміт. Дәл осындай атаумен үміт мүгедектер ерікті қоғамы фестивалі ұйымдастырды. Балалар мен жасөспірімдер сарайында мүмкіндігі шектеулі кішкентай қарағандылықтар шаһар тұрғындарына өз өнерлерін көрсетті. Хип-хоп стилінде би билеп жатқан Ансар Рахымбаев 17 жаста. Оған қарап, сахнада өнер көрсетіп, шығармашылықпен өзін танытуға еш нәрсе кедергі емес екенін байқауға болады. Үміт мүгедектер қоғамында Ансар сияқты ондаған балалар бар. Олардың әрқайсысы жылына бірнеше мәрте сахнаға шығып, өз өнерлерін көрсетуге мүмкіндік алады. Көрермендерді қуанту үшін ерекше күтімдегі балақайлар күнде дайындалады. Ал Ансар келесі жолы басқа нөмір көрсетемін дейді. Мен алғашында өлең оқимын деп ойлағанмын, бірақ соңында хип-хоп билейтін болып шештім. Менің белім ауырады, сондықтан маған билеу қиын болды.
Жүректегі үміт 8-ші фестивалі елуден астам қатысушыны жинады. Қоғам мүшелері концертті өздері ұйымдастырған. Бірі музыкалық аспаптарды шебер ойнаса, бірі әсем әндерді орындап берді. Ерекше билермен таңғалдырғандар да бар. Үміт мүгедектер қоғамының төрайымы Валентина Власованың айтуынша, ерекше балалармен жұмыс істеу қиын емес. Ең бастысы, мейірім, түсінік және немқұрайлы қарамайтын адамдар болса болғаны. Бұл адамдардың қоғамда ешкімнен кем болмай, бастарындағы қайғысын сезінбеулері үшін жұмыс жасаймыз. Біздің Қарағандыда демеушілер өте көп. Олар материалдық жағынан болсын, рухани жағынан болсын, әрдайым көмектесіп отырады. Ең бастысы, әрине, олар бұл балаларды жақсы көреді. Балалардың өнерлерін тамашалауға туыстармен қатар үміт қоғамына әрдайым қолдау көрсететін демеушілерде келді. Іс-шараның соңында отбасыларға азық-түлік пакеттері табыс етілді. Ал фестиваль қатысушыларына бағалы сыйлықтар берілді. Шаһарымыздың кәсіпкерлері көптен бері қоғамдық ұйымға қол ұшын созып келеді. Ажырқын Сисен, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Жұлдыз балалар мен жасөспірімдер клубы өскелен ұрпақ арасында патриотизмді қалыптастыруға арналған фестиваль өткізді. Қала тұрғындары үшін концерттік бағдарлама мен ұлттық ойындар ұйымдастырылды. Осылайша фестиваль шымылдығын қазақы нақышта бибілеген қыздар ашты. Алаңға жиналған қала тұрғындарының қарасы қалын болды. Ерекше көңіл-күй мен әдемі мерекен сыйлаған Шахтер стадионының мүшелері. Ал аула клубтары концерттік бағдарламаны өздері ұйымдастырған. Бірі ән айтып, бірі домбырамен өнер көрсетті. Сондай-ақ спорттық ойындар өткізілді. Мұның бәрі жас буынның туған жерге деген сүйіспеншіліктің белгісі. Ұлы дала фестивалінің басты мақсаты салт-дәстүрді насихаттай отырып, әрбір азаматтың бойына патриот сезімді ялату. Фестиваліміздің басты мақсаты ол халқымыздың арасында, жастардың арасында патриоттық сезім қалыптастыру және халық арасында осы ұлттық салт-дәстүрлерді таныстырып өту, көрсету деген сияқты. Қала тұрғыны тәрбие апа Ұлы дала фестиваліне екінші жыл қатарынан қатысып отыр. Оның немерелері әртүрлі музыкалық нөмірлермен өнер көрсетуде. Оған кішкентай балалардың ұлттық ойындармен қатар спорт пен өнерге қатысқандарын сырттан бақылап отырған ұнайды. Мінекі үлгі көрсетіп атырыпты қазақи нелердің барлығын үлгіні. Мына ол келешектегі мына балдарға үлгі болады, немерелерге, жастарға үлгі. Міне қазақилығымызды көрсетіп атыр, ұлттық киімдерімізді, нақыштарымызды көрсетіп атыр. Оған да рахмет. Фестиваль рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтті. Шара барысында қолдан жасалынған бұйымдар көрмесі де халық назарына ұсынылды. Сондай-ақ келген қонақтар ұлттық тағамдардан ауыз түюге мүмкіндік алды. Аталмыш шара алдағы уақытта дәстүрге айналмақ. Айжырқын Сесен, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды полициясы 40 жас маманмен толықты. Жылдағы дәстүр бойынша күшті құрылым қатарына қабылданғандар салтанатты түрде ант қабылдады. Бұдан бөлек арнайы ұйымдастырылған саптық жиында жаңадан келген 10 қызметкер алғашқы шендерінде еленді. Таңнан бастау алған салтанатты шеруге 800-ге жуық ішкі істер департаментіне қарасты басқармалар мен бөліністердің қызметкерлері қатысты. Полиция қатарына қабылдануға жас мамандар ант қабылдау рәсімін өткізді. Тәртіп сақшылары отан алдында адал қызмет етіп борышын өтеуге серт берді. Полиция қатарына жаңадан қосылған қызметкерлерді ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров құттықтады. Құрметті әріптестер және қонақтар, құрметті жас қызметкерлер, бүгін сіздер үшін ерекше күн. Сіздер Қазақстан Республикасының ішкі істер органының қызметкерлері қатарына қосылуға ант қабылдайсыздар. Сонымен қатар алғашқы рет арнайы шен алған қызметкерлерге салтанатты түрде погондар тапсырылады. Осы іс-шара елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы шеңбері аясында өткізіліп отыр. Шын жүректен сіздерге сәттілік, қажырлы еңбек етуге және заң өкілдері деген атақты абыроймен алып жүрулеріңе тілектеспін. Тәртіп сақшыларының қатарында қызмет ету көптеген жастың бала кезгі арманы. Алайда қиындығы мен қызығы толы мамандық иегері атану барлығының қолынан келе бермейді. Халықтың қауіпсіздігін бақылауда тәртіп сақшылары заманауи жаңа әдіс тәсілдерді қолдануы тиіс. Осындай қиын да келелі істерге жас мамандарға күш-қуатын тиімді пайдалану қажет. Полиция қатарын толықтырған жас мамандар ішкі сезімдермен бөлісті.
бүгін ант қабылдап отырған өте қуаныштымын. Мен Қазақстан Республикасының азаматы болған себептен өз отан алдында борышымды қорғау мен мақсатым деп білем. Мен және осы қызметке келгеніме өте қатты қуаныштымын. Жас қызметкерлер ант қабылдаған соң өздеріне артылған жауапкершілікті тиісті деңгейде атқарарына сенімді. Қалалық полиция басқармасының басшылары да жас полицейлерге ақ жол тіледі. Салтанатты жиын аяқталғаннан кейін арнайы жедел әрекет ету бөлімінің жауынгерлері өздерінің кәсіби шеберліктерін көрсетті. Ералғы Заман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Шахарымызда қазақ күресінен Сарыарқа барысы облыстық турнирі басталды. Арқа жерінің әр өңірінен жиналған 160 палуан екі күн бойы белдесетін болады. Республикалық Қазақстан барысы бәсекесіне тікелей жолдама беретін турнирдің ашылу салтанатына федерация басшылары мен атақты жаттықтырушылар да қатысты. Шахарымызда өтіп жатқан Сарыарқа барысы додасына қазақ күресінің шеберлері жиналып, өзара кім мықтыны анықтауда. Солардың қатарында спорт шеберлігіне үміткер аталмыш жарыста 55 келі салмақ дәрежесінде белдесіп ақтық бәсекеге жолдама алған Қаппар Бектас та бар. Ол қазақ күресімен 10 жылдан бері жаттығып келе жатқандығын айтып өтті. Осы уақыт аралығында жас палуан облыстық республикалық бірнеше додаларда жеңімпаз атанып үлгерген көрінеді. Бүгінгі жарыста Бектас Қарағанды қаласының намысын қорғауда. Жарысты жоғарыда жүріп жатыр. Бұған дейін жетістіктерін жас барысынан үшінші орын алып, облысым жүлдегер және Қазақстаннан Қазақстан чемпионатынан жүлдегер орындарын иегерді. Алғашқы белдесуім Қарқаралы балуанмен жақсы өтті. Одан кейін екінші белдесуім Сәтбаев қаласындағы балуанмен күрестім. Өте тартысты өтті. Және үшінші немді белдесуімді ақтоғайлық балуанмен күрестім. Жақсы өттім. Ересектер мен жастар арасында өтіп жатқан турнирде оғыландар 9 салмақ дәрежесінде белдеседі. Облыс көлемінде ұйымдастырылған соң бұл жарысқа 18 аудан мен 4 қаладан жиналған 160 балуан бақ сынауда. Спортшылар тартысты бәсекенің алғашқы күнінде салмақ дәрежесі бойынша кім мықтыны анықтаса, ал екінші күні республикалық Сарыарқа барысына қатысуға берілетін жолдама үшін күреседі. Бүгінгі жарыс туралы жалпы біздің осы президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың елбасымыздың жүлдесіне орай осы Қазақстан барысына іріктеу жарысы өтілуде осы бүгін ертең екі күн. Жалпы осы жарысқа мына салмақ дәрежесі бойынша 160 палуан қатысуда. Ертең бізде осы салмақ дәрежелерінің ақтық белдесулері сосын кейін содан кейін біз Қазақстан барысына және елбасымыздың айтып отырмын ғой сол жарысқа іріктеу жарысы болады. 9 салмақ дәрежесінде өтіп жатқан жарыста бірінші және екінші орын алған қос палуан республикалық жарысқа жолдамалады. Қазақстан барысы жарысында шаһарымыздың намысын кімдер қорғайтыны ертең белгілі болады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандылық Шахтер футбол клубы сырт алаңдағы кезекті кездесулерін кенесеппен аяқтады. Арқа жігіттерін Атырау командасына қарсы өткізген ойыны 0-0 есебімен аяқталды. Осылайша жерлестеріміз бір ұпайға қол жеткізіп, турнирлік кестедегі 5-ші орындарын сақтап қалды. Премьер лиганың 5-ші турында жерлестеріміз сырт алаңда Атырау командасына қарсы ойын өткізіп, тең түсті. Кездесу мұнайшылардың қосалқы стадионында өтті. Қаншама қауіпті сәттер орын алса да, қос ұжымға гол соғу бақыты бұйырмады. Шахтер футбол клубының бас жаттықтырушысы өз сөзінде ойын жақсы өткендігін және қос командада тамаша ойын өрнегін көрсеткендігін жеткізді. Ойын жақсы өтті десе де болады. Әрине ойын болған соң қателіктер де болады. Бірақ ойыншылар барлық жағдайды қалыпты деңгейде ұстай білді. Өздеріңіз көргендей бірнеше қауіпті сәттер болды. Сондай-ақ ұтымды сәттер де болды. Бірақ оны дұрыс пайдаланалмадық. Ал қарсыластарға келетін болсақ, әр ойыншы өз алаңында өзін еркін сезінеді. Олар да бүгін өз алаңдарында еркін әрі тамаша ойын өрнегін көрсете білді. Қос команда да тамаша ойын өрнегін көрсетті десе де болады. Дәл осы пікірді Атырау командасының бас бапкері де айтты. Ол да ойын қызықты әрі тартысты өткендігін жеткізді. Я думаю, что
Менің ойымша бұл ойын тартысты өтті. Қос команда жақсы дайындықпен келгені көрініп тұр. Әрине ойын барысында біраз қателіктер болды. Ол қателіктерді келесі ойында жібермеуге тырысамыз. Осылайша кеншілер ұжымы бір ұпайға қол жеткізді. Арқа жігіттерінің келесі ойыны Петропавлдық Қызыл Жарыс клубына қарсы өтетін болады. Бұл кездесу 18 сәуірде Теміртау қаласындағы Металлург стадионында өтеді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Ардақтаған апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.